Туарнан тікелей эфирін ары қарай ақпарат жалғайды. Студияда мен Алла Гаврина. Армысыздар. Қазақстанның Тель-Авивтегі елшілігі Израильдегі отандастарымызбен байланыста. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров айтты. Ол Израильдегі жағдайға қатысты пікір білдірді. Қазақстан көптеген бейбіт тұрғындардың қаза болуына әкеп соққан Палестина-Израиль қақтығысының өршуіне терең алаңдаушылық білдіретін жеткізді. Тараптарды ахуалды бейбіт жолмен шешу үшін саяси құралдар іздестіруге және тек екі мемлекет арасындағы ғана емес, жалпы таяу шығыстағы жағдайдың одан әрі ұшығуына келіп ықтимал іс-әрекеттерге бармауға шақырамыз. Қазақстанның Тель-Авивтегі елшілігі Израильдегі Қазақстан азаматтарының елге оралу үшін көмек көрсету мақсатында олардың тізімі жасалып жатыр, деді Айбек Смадияров. Тель-Авивтегі елшілік Израильдегі Қазақстан азаматтарына қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырып, арнайы үндеу жасады. Қауіпсіздік жағдайдың күрт шиеленісуіне байланысты Қазақстанның Израильдегі елшілігі барша, әсіресе елдің оңтүстігіндегі қазақстандық азаматтарды тыл қолбасшылығының нұсқауларын сақтауға, қауіпсіз жерлерге отырып, ресми билік хабарлағанға дейін сонда қалуға қатаң кеңес береді. Қазақстанның Тель-Авивтегі елшілігі шұғыл байланыс телефондарын іске қосты, WhatsApp чатында кеңес беріп, қолдау көрсету үшін арнайы қызметкерін тағайындаған. Қазақстанның Тель-Авивтегі елшілігінің шұғыл байланыс телефондары экранда көрсетілген. Air Астана компаниясы Тель-Авивте жүрген қазақстандықтардың елге аман есен оралуын ұйымдастыру үшін қажетті шараларды жасап жатқан хабарлады. Қауіпсіздік мақсатында халықаралық әуе компаниялар Тель-Авивке қатынайтын рейстерді тоқтатқан еді. Тель-Авивтен Алматыға жоспарланған KS650 рейсіне 138 жолаушы билет алған, оның 37-сі қазақстандық. Жеті отандасымыз Air Астана Interline серіктес әуе компанияның рейсіне қайта брондалып, 19 адам билет құнын толық қайтаруды таңдаса, 3 жолаушы әлі нақты шешім қабылдамаған. Air Астана Израильдегі Қазақстан елшілігі ашқан WhatsApp чатында Израильге Израильден ұшуға қатысты мәселелер бойынша тәулік бойы қызмет ететін жедел желіні құрды. Ал таяу шығыста қарулы қақтығыс шиеленіскен. Сенбі күні хамастықтар Израильге басып кірді. Екі күнде соғыс құрбандарының саны 1100-ге жетті. Олардың 700-і израильдіктер болса, 400-і палестиналықтар. Израиль үкіметі Хамасқа қарсы ресми түрде соғыс жариялап, Газа секторына әуеден соққы беріп жатыр. Үйлер, туннельдер, мешіттер қираған, 123 мың адам үйлерін тастап кетті. Хамастың мәлімдеуінше, олардың еврей мемлекетіне шабуыл жасауына, Израильдің палестиналықтардың жерін оккупациялап, Газаны 16 жылдан беру блокададан босатпауы себеп болған. Ауғанстанда жер сілкінісінен қаза тапқандар саны 2,5 мыңға жақындап қалды. Сонымен қатар кемінде 9 мыңдай адам жараланған. 6,3 балдық зілзала елдің батысындағы Герат қаласынан 35 шақырым жерді анықталды. Жер сілкінісінен 1300-ден астам үй қираған. Талай тұрғын үйінділердің астынан әлі шығарылған жоқ, сондықтан құрбандар саны көбеюі мүмкін. Тағы бір айта кететін жайт, Ауғанстан халқы жер сілкінісінен жиі зардап шегеді. Өткен жылдың маусым айында осы елдің Пактик аймағында 5,9 балдық зілзаладан 1000-нан астам адам қаза тауып, ондаған 1000 ауғандық баспанасыз қалған еді. Қарағандыдағы әлеуметтік орталық тәрбиеленушілерінің жаппай улану дерегіне қатысты құрылған комиссия бірнеше заң бұзушылықты анықтады. Санитар-эпидемиолог мамандар мұндағы асханадан жәндіктерді тапқан. Бұған қоса ауыз су жуынатын бөлмеде тұрған. Бұл талапқа қайшы, дейді мамандар. Сондай орталықта кадр тапшы, қызметкерлер тұрақтамайды. Еске салсақ, 30-шы шілде күні Қарағандыдағы балаларға әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 14 жеткіншек уланып, екеуі көз жұмған еді. Сот медициналық тексеру қорытындысы әлі шыққан жоқ, тергеу жалғасып жатыр.
Қостанай облысында медицина мекемелері қарызға белшесінен батып жатыр. Жыл басынан бері олардың коммуналдық төлемдері дәрі-дәрмек пен азыққа берешегі 3 миллиард 600 миллион теңгеге жеткен. Әсіресе Қостанай және Рудный қалалық ауруханалар мен облыстық балалар ауруханасының жағдайы мүшкіл. Бұл мекемелерде жоғары технологиялы қымбат операциялар жасалады, бірақ сақтандыру қорынан төленетін қаржы олардың шынайы құнын өтемейді. Жалпы аурухана табысының 85% жалақыға жұмсалады, қарызды өтеуге көмек ретінде жергілікті бюджеттен 700 миллион теңге бөлінді. Ал мәселені түбегейлі шешу үшін мамандар аурухана жұмысын ықшамдауға тырысып жатыр. Су шаруашылығын дамытып, тіршілік нәрінің тапшылығын болдырмау ісіне жас мамандарда атсалысады. Қазақстандық 15 студент Ташкенттегі ирригация инженерлерін даярлайтын іргелі оқу орында білім жалғастырып жатыр. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында трансшекаралық су көздеріне тәуелді еліміз, Еуразия құрлығындағы өзен каналдар баршаға ортақ, бұл Орта Азия елдерін жақындастырады деген еді. Осы ретте Қызылордадағы Қорқыт Ата университетінің студенттері бір семестр бойы Өзбекстанның жоғарғы оқу орнында білім алады. Болашақ су мамандарын даярлайтын ғалымдардың оларға үйретері мол, сыр бойындағы аймақтың жастары таңдап алынғанда бекер емес. Келешекте олар Қазақстанның ирригация саласында еңбек етіп, су шаруашылығын жетілдіруге үлес қосары анық. Студенттерге тәжірибелі профессорлар дәріс оқып жатыр. Заманауи технологиялардың қыр-сырын үйретуге ден қоямыз. Соңғы жылдары жоғары оқу орындары арасында өзара байланысты арттыру жолға қойылған. Бұл шәкірттердің білім, тәжірибе алмасу жолындағы маңызды қадам. Қазақстанда креативті экономиканы дамыту жайы ақшта талқыланды. Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры Айман Мұсақожаева, әйгілі скрипкашы сенатор Том Тилистің кеңсесінде музыкалық дипломатия арқылы бейбітшілік авторларымен және бірқатар университет басшыларымен кездесті. Тараптар халықаралық бағдарлама аясында өзара тәжірибе алмасу бойынша стратегиялық жоспарларын талқылады. Сонымен қатар Айман Мұсақожаева ақшта тұрып жатқан қазақ диаспорасымен кездесті. Шара аясында скрипкашы 1792 жылғы Диваре ойнап, жиналған қауымның қошеметіне бөленді. Бірқатар кездесулер өткізіп, онда білім беру саласындағы өзара ынтымақтастық мүмкіндігін талқыладық. Өйткені президент Қазақстанда шетелдік үздік университеттердің филиалдарын ашу жөнінде тапсырма берген. Сондай-ақ шетелдерде біздің жоғары оқу орындарының да филиалдарын ашу міндеті тұр. Осы бағыттағы жұмыстарды талқыладық. Бұл Қытайдың Ханчжоу қаласында өткен 19-шы Азия ойындарының жабылу салтанаты. Оны тамашалауға мыңдаған адам жиналды. 16 күнге созылған жарысқа әлемнің 45 елінен 12 мыңнан астам атлет қатысты. Олар спорттың 40 түрінен бақ сынасты, соның ішінде қазақстандықтар жүлде саны жөнінен алғашқы бестікке кірді. Ұлттық құрама 80 жүлде иеленді, бірінші, екінші, үшінші орындар сәйкесінше Қытай, Жапония, Корея командаларына бұйырды. Ал біздің әзірге айтарымыз осы, ұлттық арна қосылып болсын, алда орай болжамы жүздескенше. Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубек қызы назарларыңызға 9-шы қазан дүйсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде жаңбыр, сынап бағанасы Петропавл мен Қостанайда күндіз 18, түнде 9 градус нөлден жоғары. Ауа температурасы Көкшетау мен Павлодарда күндіз 17-21, түнде 11-9 градус жылы. Орталыққа тоқталса, Қарағанды мен Жезқазғанда күн бұлтты, термометр бағаны түнде +11-9, күндіз Қарағандыда 19, Жезқазғанда 20 градус жылы. Семейде күн бұлтты, Өскеменде күн ашық, ауа температурасы түнде +10-11, күндіз Өскеменде +19, Семейде 21 градус жылы. Батыстың басым бөлігінде жаңбыр, сынап бағанасы Оралда күндіз +11, түнде 0-6 градус жоғары, Атырауда күндіз 20, түнде 12 градус жылы. Ақтөбеде күн бұлттанып жаңбыр жауады, термометр бағаны күндіз 15 градусқа дейін көтеріледі, түнде +9, Ақтауда күн бұлттанады, сынап бағанасы күндіз 23, түнде 15 градус жылы.
оңтүстіктің басым бөлігінде күн болды, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта күнді 23-22, түнде Талдықорғанда плюс 8, Қонаевта 10 градус жылы. Термометр бағаны Қызылорда мен Түркістанда күндіз 25, түнде 12 градус жылы. Таразда күндіз 22 градусқа дейін көтерле, түнде 12 градус нөлден жоғары. Мегаполистерге тоқталсақ, Алматыда жаңбыр, Шымкентте күн ашық, сынапанасы түнде плюс 12-11, күндіз Шымкентте 24, Алматыда 22 градус жылы. Елордамызда күн бұлтты, күндіз 18 градусқа дейін көтерле, түнде 11 градус нөлден жоғары. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.